Видеоны бастамас бұрын, достар, менің Instagram парақшама тіркеліп кетіңіздер. Instagram парақшам Али Энержи ОТК. Бұл жерде менің фотосуреттерім, историяларым, видеоларым және тікелей эфирлер жасап отырам, достар. Сондықтан менің парақшама тіркеліңіздер. Сілтемесі төменде немесе Али Энержи ОТК, достар. Менімен бірге болыңыздар, давайте. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін біз мата ойнайтын боламыз, достар. Welcome to Қазақстан серверінде ойнаймыз. Бүгін таңғы сағат 8 шамасы, достар, бізде деген барлық мектеп оқушылар сабақта, студенттер сабақта, жұмыскерлер жұмыста. Өзімізбен өзіміз ойнап отырмыз. Қазір 39 адам ойнап отыр. Аналар жарысып жүр ме, не істеп жүр? Жынды қазақ асик дейді. Анан соғып жүр ма, бейшаран? Мыналар деген пицца тасып жүрген адамдар екен ғой, да? Вассалоның алдыма өтеді. Бәсе, не ағып жүр деп қоям. Пицца жұмысын жасап жүрген балдар екен ғой. Так, бүгін біз не істейміз? Өткенде мен осы мытада деген достар, осындай бір шок алдым деген видеом бар ғой. Сол видеода көп айтқан болатын. Енді приор алшы деп мына приораны алғым келіп тұр. Сондықтан осы приораны алайын және түйнені жасайтын боламыз, достар, сіздер. Қараңыздар қазір, так, осысын серверде осындай приоралар көбейіп кетеді ертең көрді тұр. Өткенде шоқаларым көбейіп кеткен, сонда дәл менікінде істеп алған барлығы да осы видеодан көріп. Мен қуанамын, рахмет. Осындай приора жасап алыңыздар, ертең ВТК гипермаркетінің алдында жиналамыз, осылар жиналатын жерде. Міне мынау типа енді баклажан болды деген ойдамын, да, типа баклажан болды. Және бұны қазір біз отырғызуымыз керек. Вау, свежий салон, достар, свежий салон. Туф, мынау деген кәдімгі новый приора ба? Да, ішінде монитор бар, қараңыздар, новый приора. Жынды. Так, енді біз оны деген тюнингке апарамыз. Қазір содан кейін номерге апарамыз. Одан кейін тонировка саламыз. Настройка жасау керек аяқтарына. Мынаға астыңа қара, джиптің астығы ұқсап тұр ғой. Так, спойлер қойылмайды бұған. Спрос жасай тұрайық. Так, дискі. Оо, бізде жаңа дискілер қосылды, айтпақшы. Өте керемет дискілер бар шығар деп ойлайым. Мынау, оху. Так. Нормальный, налар үлкен болады. Ең соңында бір жақсы диск көрсек дейді, андай спортивный диск. Мынау. Так, түсін, түсін ауыстырып алдық біз. Так. Түсін онда өзіміз қоя боламыз. Так, осы түс баклажанның түсі ма? Елі ашық көк көк көтті ма жоқ? Нормальді баклажанның түсі сияқты осы. Енді баклажанның түсі осындай болатын шығар. Так, болды, достар, осы мен машинам шығарамыз. О, әдем болды. Так, әдем болғандығылы аяғын қараңыздар. Дөңгелегін бізде батыста аяғы дейді, достар, сондықтан көп ренжімеңіздер. Және қазір біз оны тонировкаға апарамыз. Смело сіздер лайктарыңыз смело қойып отырыңыздар. Және каналға тіркеліңіздер. Төменде подписаться деген кнопка бар. Сол подписаться деген кнопканы басыңыздар, достар. Так, карта деген міне F11 мен барлығы осы видеоның астында бар, достар. Сілтемелер, яғни ВК-ның осы матаның ВК группасы ішінде 14,000 жазылушы бар. Қателеспесем, или 18,000 ба? Өзімнің ВК группам бар, Али Кезет ресми парақша деген, ода 18,000 жазылушы болу керек. Ал матада 14,000 болу керек. Так, біздер, радар, алдымызда радар бар. Абайлау керек, оп, жетпей бұрылып кеттік. Так, міне мына жерде біздің неміз тонировка қоятын және винилді қоюға болады, бірақ біз мына машина бізге винил көтермейді, достар. Винил деген сыртында наколкасы бар. Әртүрлі суреттер жапсыратын ғой, білмейтіндер болса. Сол, так, ең алдымен біздің номер қояйық. Тонировка солмаса жұтыр екен машина. Так, номерден былай қой. Так, номерден кәдімгі қазақ нөмірі жазбай қояйық. Али Кезет деген нөмірді алайық, міне, достар. Өзімнің нем, міне, каналымның аты. Ана жерде чектер. Так, оп, тонировканы орнаттық. Түф, енді бізге тек настройка қалды. Міне, достар, винилді мына жерден қоя аласыздар. Барлықтарына ашылды. Кейбір машина спортивный машиналарға көп болатын сияқты. Сол Lamborghini, Гелик дегендерге де болады. Так, мына жерді біз 60-қа қоямыз. Сосын телосын бапан қыламыз қазір. Так, бапан қыламыз. Бадвескіні 6. Бірақ ойсақ қалай болады. Бапан тағы да бапан болуға болады дейді. Мынаны деген 1-ге қоятын бет. Жоқ, 5-ке қоям ба. Отырық
оның ішінен. Ал жаман отырып қалды. Так, енді аяқтар жаңағы дөңгелектер бар ғой. Дөңгелектерін бізге кіргізу керек ішіне қарай. Оны қоятшамыз қателеспесем. Оппа, міне достар. Керемет кәдімгідей приора болды. Қараңыздаршы, өте керемет емес пе? Лада седан, баклажан, арт жаман отырып қалды қасқа. Бұндай приоралар деген вообще жынды деймін кәдімгідей. Смело, достар, лайктарыңыз басындар, өйсіп, міне, өйсіп, ойнаңыздар. Мысалы, ВТК-ның вообще машиналар қымбат дейсіздер, анау дейсіздер, өздеріңіз еріншексіңдер просто. Жалпы, жақсы жұмыс жасасаңдар, мысалы, бір күнде 1 миллион қатап табыңдаршы, бір күнде 1 миллион тауып отсаңдар, 10 күнде 10 миллион, достар. Өйсіп, бір ОК-дан бастаңыздар осындай арзан машинадан. Сосын, өйсіп, ойнаңыздар, достар. Міне, мен өткенде шоқ қалдым ба, енді міне приор алдым деген сияқты қылып та, сондай қылып ойнасаңдар жалықпайсыңдар. Ал егер сіз машинаны арзан қылып, айлықтар, жұмыстарды көп қылатын болсақ, досым, онда деген сіздер сразу жалық бітесіңдер, әр машинаға бір мінесіздер, досым, қызық емес болып кетеді. Солай, түсінген адам түсінді, түсінбегендер түсінбеді, досым. Смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, сіздермен бірге болған Алек кезет. Давайте, досым, келесі видеода жолыққанша, смело лайктарыңызды басыңыздар, және төмен Инстаграм барлығына тіркеліңіздер, достар. Сау!